Амансыздар, қымбатты көрермендер, міне тамыз айының тағы бір тамаша таңы қаламызда атты. Сіздермен қауышудамыз, қауышып отырмыз, тікелей эфирде әдеттегідей 3 сағат көлемінде бірге боламыз. Әріптесім Евгений екеуміз. Доброе утро, друзья! Начинается новый день, начинается новая неделя, и как всегда мы вместе с вами. Это утренняя информационно-развлекательная ежедневная программа «Салем Семей» на канале «Семей». Проведем с вами, как уже сказала Маржан, 3 часа, причем в половину 12-го начнется наша традиционная викторина. Ну а сейчас расскажем о том, какая погода ожидает нас сегодня. 20-ші тамыздағы ауа райына болжам. Қарауылда күн бұлтты, күндіз плюс 32, түнде плюс 19 градус. Абралды күн аздап бұлттанады, күндіз плюс 29, түнде плюс 16 градус. Бесқарағайда аздаған жауын жауады, күндіз 32, түнде 21 градус жылылықты көрсетеді. Барадулихада күн күркірейді, жауын жауады, күндіз плюс 30, түнде 20 градус шамасында. Қалбатауда күн аздап бұлттанады, күндіз плюс 31, түнде плюс 20 градус. Көкпектіде күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 30, түнде 16 градус нөлден жоғары. Үржарда күн ашық болады, күндіз ауа температурасы 30, түнде 18 градус жылы. Ақсуатта күн ашық, ауа температурасы күндіз 31, түнде 17 градус жылы болады. Аягөзде күн бұлтты, күндіз 32, түнде 21 градус жылылықты көрсетеді. Курчатовта күн ашық, күндіз 32, түнде 19 градус нөлден жоғары. Өскеменде күн ашық, күндіз плюс 30, түнде плюс 18 градус. Семейде аздаған жауын болады, күндіз 30, түнде 18 градус жылы. Көрермендер, бүгінге арналған ауа райы болжамы осындай күн жылы болады ауа райы. Тамаша, көңіл күйлеріңізде көтеріңкі болғай. Бүгін 20-шы тамыз, дүйсенбі, апта басы дүйсенбі сәттіліктерге толағай табыстарға толы болсын. 1912 жылы дәл бүгін Томас Эдисон фонограф және электр батареясын патенттепті. Бұдан өзге де айтулы оқиғалар дәл қазір. В 1667 год опубликована эпическая поэма английского поэта, политического деятеля и мыслителя Джона Мильтона «Потерянный рай». В 1890 году родился Говард Филлипс Лавкрафт, американский писатель, поэт и журналист, писавший в жанрах ужасов, мистики и фэнтези, совмещая их в оригинальном стиле, родоначальник мифов Ктулху, считается одним из основателей жанра фэнтези. 1918 жылы философия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақ КСР ғылым академиясының корреспондент мүшесі Нұрымбек Жанділдин дүниеге келді. Год 1960-й. На Землю впервые вернулись запущенные в космос живые существа – собаки, белка и стрелка. В 1969 году группа «Битлз» в последний раз встретились в студии звукозаписи, завершив работу над альбомом «Abbey Road». Последней песней, над которой они работали вместе, была «I Want You». 2003 жыл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауымен Ақ жауын мемлекеттік камералық оркестр құрылды. Шығармашылық ұжымның алғашқы концерті 2004 жылғы наурыздың 21-де Конгресс Холл сахнасында өтті. 2004 жыл Ресейдің мемлекеттік қызмет академиясында Қазақстандық шығыс журналының таныстырылымы өтті. Ал 2007 жылы дәл бүгін қазақстандық велошабандоз Сиднейде өткен олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, Тур де Франс әлемдік веложарысының қола жүлдегері, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген спорт шебері Александр Винокуровқа Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы куәлігі табыс етілді. Такими событиями запомнился день сегодняшний в истории. Ну а мы представляем наших гостей, но сначала о чем мы будем, друзья, сегодня говорить. Завтрашний день праздничный, один из, так скажем, величайших праздников религиозных, это Курбанайт, завтра 21 числа. График плавающий всегда сдвигается, потому что в отличие от дней, в которые мы проживаем, у нас религиозные по лунному календарю исчисляются, поэтому вот на завтрашний день, ну обычно как плюс-минус один день, 22-го, 21-го. Где как, в разных странах по-разному. С чем мы вас и поздравляем с наступающим. Ну и я представляю наших гостей. У нас сегодня в студии Жанат Рахметқызы Сенбаева и Камалхан Рамазанқызы. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күйіміз өте жақсы, қош көрдік сіздерді. Тамаша, енді дүйім мұсылман қауымы үшін ертең ұлық мереке, құрбан айт.
сондықтан дәл осы мереке қарсаңында сіздермен бүгін студиямызда кездесіп сұхбаттасып отырмыз. Ең алдымен ең алғашқы сұрағымды дәл осы Құрбан айт мерекесі сіздердің жаңырақтарыңызда қалай аталып өтіледі, оның мән-мағынасы жалпы біздің халқымыз үшін, қазақ халқы үшін қаншалықты зор, осыған тоқталып өтсеңіздер. Кең болсын қазағымның керегесі, бұзылмасын ағайын туыс берекесі, баршамызға нұрын шашып келе жатқан құтты болсын Құрбан айт мерекесі. Енді біз осы бала күнімізден Құрбан айттыңды әкелерімізден көргеніміз бар. Таңертең ерте Құрбан айт күні әкеміз бір қойды әкеліп, құрбандыққа шалған кезде, балам осы мына құрбандыққа шалған малдың терісі ертең о дүниеге барғанда басыңа көлеңке болады. Ең бірінші осыны саған арнап шалам деп, сол қойдың аяғын маған ұстатып, қойды бауыздағаннан кейін, қойға қанға саусағым алып, менің маңдайыма жаққан әлі есімде. Енді одан кейін біршама жылдар құрбан айтты, ораза айтты, тойланбай кетіп, еліміз егемендік алғаннан кейін арада 70 жыл салып, осы қазақтың діни мейрамы ораза айт пен құрбан айт тойланып келе жатыр. Елбасымыздың жарлығымен міне құрбан айттың бірінші күні барлық адамдарға демалыс беріліп отыр. Бұл құрбан айттың өте ерекше зор. Елге амандық тілейді, жақсылық тілейді, отбасына тілейді. Отбасының амандығы отан отбасынан басталады, отбасының амандығы әр отанның амандығы деп мен білемін енді. Бұл құрбан айтқа арнайы өзіміз балаларымыз мен жылда бір малымызды шаламыз. Ол малдың 12 мүшесін 4 жіліктен 3-ке бөліп, бір бөлігін өз қазанымызға асып, құрбан айтқа қазақтың ұлттық тағамдарын әзірлеп, сол келген ағайын туысқа көрші қолаңмен бірге бөлісіп жейміз. Ал екінші бөлігін сол маңайдағы өзіміздің туыстарға таратамыз. Ал енді үшінші бөлігін аз қамтылған отбасыларға таратамыз. Бізде енді солай тойланады жылда. Биылда енді аманшылық болса, балалардың жағдайы болып жатса, құрбандық шаламыз деген ойдамыз енді. Өте жақсы, тамаша. Енді Камалхан Рамазанқызы, өзіңіз де айта отырсаңыз, енді құрбандық шалу жалпы жауапты әрі сауапты істердің бірі ғой. Сіздің әкеңіз білуімше қажы адам болған, иә, сондықтан сіздердің отбасыларыңызда да үлкен мән мағыналы осындай мерекеге үлкен көңіл бөлінген шығар, иә, әзірге дейін осылай шығар. Иә, менің де әкем 20 жыл бұрын қажыға барып келген, ол кісінің үлкен әкесі де қажыға барған. Содан енді ол кісі бізге сол өзінің білетін тәрбиесін үйретіп келеді. Жылы 12 ай ол кісі ораза ұстайды. 3 күн ұстайтыны бар, 10 күн ұстайтыны бар, 6 күн ұстайтыны бар. Жыл 12 ай ораза ұстайды. Сондықтан ол кісі бізге де соны үйретіп келе жатыр. Енді мені намаз оқы деп жатыр. Өзі 70-ке келгенде барған қажылыққа, өзіңнің пенсияңды жинап, сен де 70-ке келгенде қажылыққа бар деген бар деп айтып жатыр қазір. Өзі 91-де. Өте жақсы. Әжелер кеңесінің тыныс тіршілігі қандай, қандай жаңалықтар болып жатыр? Бұл 49-шы орта мектеп Юнус кентінде осы өткен жылдың 1-ші желтоқсан күні облыстың әкімі Даниал Ахметов кенжетайұлының келіп ашылуы болды. Ол мектепке бұрынғы осы нөмір 7-ші лицейдің оқу тәрбиесінің меңгерушісі болған Тоқтыбаева Гүлфариза Темірбаевна директор болып тағайындалды. Ал енді өзінің жұмысын ол мектеп осы 2018 жылдың 8-ші қаңтарынан 3-ші 90-нан бастады. Ол кісі осы Тоқтыбаева Гүлфариза Темірбаевна мектепке келе салысымен тек қана оқушылармен, мұғалімдермен ғана жұмыс істемей, ата-аналармен жұмыс істеп, оның ішінде немересі сол мектепте оқитын әжелермен де жұмыс істеді. Ол кісі өзінің әкімшілігімен кеңесе отырып, осы мектепте әкелер кеңесін, әжелер кеңесін құруды қолға алды. Содан сол кісінің бастамасы мен әкімшіліктің қолдауымен 49-шы мектепте әжелер кеңесі құрылып, әжелер кеңесінде 10 мүше бар. Сол әжелер кеңесінің төрайым етіп мені сайлады. Содан бері қарай сол мектептегі Гүлфариза Темірбаевна, Тоқтыбаева менен және мектептің оқу тәрбиесінің меңгерушісі
Нурлан Дәлелхановичпен бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Өзіміздің жұмыс жоспарымызды жасадық. Біз енді сол 290-ның ішіне арнайы өз жұмыс жоспарымызды жасап, біздің негізгі оғысылердің қойған мақсаты осы мектепте қазақтың салт дәстүрін, мына рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты қазақтың салт дәстүрлерін балаларға үйрету, қазақтың халық әндерін үйрету, ұлттық құндылықтардың бәрін дәріптеу, шеберлік кластарын өткізу, ата-аналармен сол оқушы қыздармен жұмыс істеуді бізге тапсырды. Одан кейін біз өз жоспарымызды дайындап, арасында қайырымдылық, мына үлкеннің кішіге деген мейірімі болу керек. Мына кішкене адамдардан қайырымдылық азайып бара жатқан заманда сол қайырымдылықты да қолға алып жатырмыз. Сол жоспарымыз бойынша біз ең бірінші 7 мамыр Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің мерекесіне, сосын 9 мамыр Жеңіс күніне арнап, әжелер кеңесі арнайы концерттік бағдарламамен осы іс-шараларға қатыстық. Одан кейін жоспарымыз бойынша 1 маусым балалар күніне арнап қайырымдық концертін өткізуді ұйғардық. Мектептің жағдайы мына қазіргі жаңа оқыту бағдарламасына сай барлығы жабдықталған, 500 орындық акт залы бар, барлық жағдай жасалған. Сол 500 орындық залға біз 300 теңгеден билет сатып ата-аналарға. Сосын 24 мамыр күні қайырымдылық концертін өткіздік. Бұл қайырымдылық концертінде осы Юнус кентінде тұратын 5 жасар Арунов Мақсат деген Арунов Дамир Мақсатұлына қайырымдылық көмегін жасадық. Ол балаға емделуіне 40 мың теңге қаражат өте зәру екен, сол балаға біз 50 мың ақшалай көмек жасадық. Одан кейін қалған сол қайырымдылық концертінде 177 мың теңге ақша жиналды. Оның 50 мыңын нөмір 8-ші 1 маусым күні аспа жерде бір жетінің басын сипасын аспанда жеті періште қуанады дейді. Біз енді қазақ өте ұлы халықпыз, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған адамдарымыз. Сондықтан сол 1 маусым күні әжелер сол мектептің оқушысының меңгерушісі Нұрлан Дәлелханұлы менен бірігіп нөмір 8-ші балалар үйіне барып 50 мыңның спорттық табарын сыйға тартып өзіміздің концерттік нөмірімізді бердік. Міне осындай іс-шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Енді міне біздің одан кейін 77 мың теңге ақшамыз қалған, оның 10 мыңын осы бір оқушы форма тіктіріп жатыр. Бұл мектеп бірыңғай оқу формасын, сонда бір оқушыға формаға ақша керек болған екен, оған 10 мың ақша көмек жасадық. Енді қалған 57 мың теңге ақшамыз тұр. Сол ақшаны міне 1 қыркүйек білім күні қарсаңында сол мектепте аз қамтылған отбасыларының балаларына көмек жасаймыз деп әзірленіп отырмыз. Игі істер жасалып жатыр, алдағы уақытта да жасалатын шығар, иә, жоспарлы түрде. Енді міне жаңа оқу жылына өзіміздің тағы да жоспарымызды дайындаймыз. Мектептің директоры Тоқтыбай Гүлфарада Темірбайымда жоспарымызды бекітіп береді. Сол жасалған жоспар бойынша жұмыс жүргіземіз. Бізді әрқашанда мектептің ұстаздары, оқушылары, әкімшілігі қолдап отырады. Біз ол кісілерге өте ризамыз. Бізге сондай мына қарты бар үйдің қазынасы бар дейді, сол мектептің қарттарына құрмет көрсетіп, сол қарттарға деген жақсылық жасап отырғанын, мектептен бізді тыс қалдырмай, біз енді зейнеткер адамдармыз ғой, үйде отбасында осы жаққасында қалдырмай бізді қоғамдық жұмысқа тартып отырған осы мектептің әкімшілігіне, мектепті басқарып отырған Гүлфариза Темірбаеваға алғысымыз енді біздің шексіз. Осы асыл әже кеңесінің мүшелері атынан ол кісіге бірнеше қайтара рахмет айтсам да артық емес. Өйткені әжелеріміз қоғамдық іске араласып мектепке келіп, міне барлығы бір өте жақсы көңіл күйде тарамыз. Мектепте арнайы кабинет берді бізге. Ол кабинетке мына кісі міне 40 жыл Үржар ауданында тігінші болып істегендіктен сол қыздарға тігін тігуді үйретеді, қазақтың оюларын оюды, қазақтардың құрақ құрауын, жіп иіруді, кесте тігуді деген сияқты, соның барлығын үйрету үшін, қолөнерге баулу үшін, шеберлік кластарын өткізу үшін арнайы кабинет беріп отыр. Оның ішіне 2 іс машина беріп отыр. Міне соның барлығы бізге жасап отырған қамқорлық. Міне өте ризамыз біз. Қамалхан Рамазанқызы, қосарыңыз болса.
Қалай келдіңіз осы әжелер кеңесіне? Мүше болып, қалай тағайындалдыңыз? Жанат екеміз, немереміз бір класқа барып, екеміз сол жерде танысып, екі жақтан мен ұржа жақтықымын, бұғысы Зайсандықы. Сол балалардың арқасында екеміз танысып, дос болып кеттік. Табысып, дейсіз ғой. Табысып, дос болып, іші көрші екеміз, көрші тұрамыз, сондықтан өте бір баяғдан келе жатқан достар сияқты болып, семьямызбен араласып кеттік. Қазір жақсы. Біріміздің жақсылығымызда бірге жүреміз. Қайда барсақ екеуміз бірге жүреміз. Бүгін сенді ұстаз болған сөзге шешен адам. Мен тігіншілер анша сөзге жоқпын. Бірінші рет келіп тұрмын енді. Сол осының арқасында жүріп жатырмыз, балаларға көмегімізді тигізіп, сол тәрбиелеп балаларды. Өзімде немерелерімді сол тігін андайындайға дайындап жатырмын. Екі немерем бар, бір кішкентай ұл бала бар, сол қолымдағы ұлда. Сол қолымдағы келіндерді үйретіп жатырмыз қазақтың салт дәстүріне. Өте жақсы. Тамаша, енді бүгінгі сұхбатымызды, әңгімемізді әдемі бір әнмен қорытындыласақ, көрермендерімізге барша семей жұртшылығына арнап, бәлкім бір шумақ сүйікті бір әндеріңізден қосылып, шырқап берсеңіздер. Мен құрбан айт қарсаңды семей еліне әр отбасына дендеріне саулық, бастарын амандық, отбастарына береке тілеп, құрбан айтынғы ізгі ниет тілектерін, шалған құрбандықтарын Алла Тағала қабыл етсін дейміз. Семейіміз көркейіп өсе берсін. Енді қазақтың қалағаным Гүлдер әйімінен бір ауызын айтып берейік. Ай, бәрекелді. Ақ көңіл ағыз айын, әннің майын, жас дәурен шалқып жатқан айдын дайын. Астынан алты қырдың шыққан дауысым, жетсекен құлағына қалқата едің. Ақау Гүлдер айым, күнмен айым, ұшырға қанатымы жоқ, не ғылайын. Ақау Гүлдер айым, күнмен айым, ұшырға қанатымы жоқ, не ғылайын. Бәрекелді, дұғыл шапалақ, өте тамаша, көп-көп рахмет сіздерге. Бүгін уақыт тауып студиямызға келіп, осындай әсерлі сұхбат болды. Көп рахмет, дендеріңіз сау болсын. Осындай белсенді тың болып, әр қашанда көптеген игі істерге белсене араласып жүре беріңіздер. Сілектес біз әрбір бастаған бастамаларыңыз ойдағыдай табысты аяқталсын. Көп-көп рахмет сіздерге. Келе жатқан құрбан айт құтты болсын. Өздеріңізге де көп-көп рахмет, бізді құрметтеп осы телестудияға шақырып, хабарға қатыстырғаныңызды. Сіздердің де дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық, отбасыларыңызға береке бірлік, еңбектеріңізге шығармашылық табыс тілейміз. Көп-көп рахмет сіздерге. Друзья, я с удовольствием представляю нашего гостя. Это не только наш гость, гость города, артист Дворца культуры города Шу, Ербусын, Ербулулы Касымбеков. Доброе утро. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз, қасиетті семей жеріне қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір, көңіл күйім жақсы. Бәрекелді, енді осы жақында ғана Абай ауданының 90 жылдығы, Шәкәрім Құдайбердіұлының 160 жылдығына орай үлкен іс-шаралар өткізілді Абай ауданында. Сол іс-шараларда тамаша бір әннің, шығыс ұраны деп аталатын тамаша әннің тұсауы кесілді. Солай ғой. Бүгін біздің студиямызда алғаш рет, тұңғыш рет бұл ән шырқалады. Енді Абай ауданынан кейін әрине. Қуаныштымыз, осындай тарихи бір сәт деуге болады бүгін, тарихи сұхбат сізбен. Жалпы өзіңіз Ақсуат ауданынсыз, иә, ауданынсыз. Туған жерім Ақсуатта туғанбыз. Сол Үштөбе деген өр ауылда оқыдық, мектеп бітірдік. Иә. Осы жақта Мұқан Төлеуов атындағы музыкальный колледж тәмамдадық. Ятырсын ғазір Ахимовтың шәкірті болдыңыз. Сол кісті оқыдық, енді сол кістен кішкене бір сарыны бізге де дарыған шығар сол енді. Қай елде жүрсек сол енді жырын жылаймыз, енді Жамбыл облысындамыз. Енді адам болғасын, енді жұмыс бабымен сояқтамын. Бірақ туған жеріңізге жиі келіп тұрасыз. Келіп тұрам, аға, жыл сайын отпуск алғанда осы демалыстарымда келіп тұрамын. Енді сол енді туған елге, жерге өнерде жүргесін, неге ән жазбасқа деп сол жаңағы шығыс ұраны ән жазды. Осы шығыстан шыққан ақындардың, батырлардың елі болғасын сол сөзін Мерей Қартов деген осы семейдегі жазушылар одағының қазір басшысы
Сонымызге жаздырдық, әнін өзім жазын, күйімізін келген жен бағасын, халық берет деп ойлайым. Енді өзім осы Абай ауданы жанақ 90 жылдығында, Шәкәрім Құдайбердінің 160 жылдығында сол жақта бауырларымыз және ағаларымыз қолға салып, Айбектің өз бір ауыз айтқасында Қазақстан барсы. Сол кеп, сол кісілердің құрметіне, еліне, жеріне барып, әрине қуаныштым жерін, сонда жерде әнім шығалып жатқанға неге қуанбасқа. Әрине. Мерекенді жақсы сәттің күйіп түсіп жатыр. Құрбан айт мерекесі баршасына құтты болсын. Мен өзім риза болып отырмын бір жағынан. Іштей қуанып. Біз де қуаныштымыз. Расында да енді шығыс ұраны, ол бір керемет бір туған жерге деген сүйіспеншіліктен туған, патриоттық рухы бар, сондай бір күш жігер сыйлайтын туған жерге, елге деген сүйіспеншілікті артатын керемет бір ән. Әнін жазу, бірінші әні пайда болды ма, әлде сөзі пайда болды ма? Бірінші ең алғаш әні пайда болды. Мен осы, енді бұл әнді енді мен өтірік айтпайын. Алтайдай ойланып, толғанып, бір өзі 11 куплет қой, әннің көбіндегі арбетсе 5-6 куплет болады ғой. Бұны ойландым, былай шығарамын, өшіріп тастайым, диктофоныма басам, келмейді, қайтадан өшіріп шығарып, сөйтіп 6 айдың ішінде, орта уақытта осы 6 ай мөлшеріне шықты. Соны тыңдаттық, енді өнерде жүрген үлкен-үлкен ағаларымыз бар, осы кісілерге осындай ән жазып едік. Қалай болды, толғау сияқты 3-ші куплет, енді қазір енді өздеріңіз тыңдайсыздар. Толғау ретінде жаздық бір жағынан, енді ән толғау 11 куплет қой. Сол енді туған елге жерге. Оның тақырыбын бірден білдіңіз, иә, туған жерге арналатындығы. Семей, Семей ұраны деп өзім атын ойластырдым ғой, осы туған елге жерге шығыс ұраны, Семей ұраны, шығыс ұраны деп айтқан дұрыс болады енді. Барша шығыстың елі жерінің несі айтылғасын. Сол сөйтіп әйтеуір жүректің. Бұл тұңғыш өзіңіз шығарған ән бе, әлде басқа да әндер бар ма? Өзіңіз домбырамен шыққан қайран күн, ауылға сағыныш, елім деп туған ер едім. Әндерім бар, көп әндерім. Жалпы Шу қаласында жаңа жұмыс істеп жатқан жерімде, сол Шу қаласын қазақ ханының 500 жылдығында тоже осы Семей ұраны сияқты ол жаққа да Шу қала деген ән жазғанмын. Енді қазақ ханының құрылған жері ғой енді. Шу қаласы. Өте жақсы. Енді шабытты қайдан аласыз? Неден шабыттанасыз? Шабыт енді ол әр нәрсеге бір нәрсе себеп шығанда, әшейін жайдан жай келе жатып туа салмайды ғой. Бір көңіліңе байланысты, бір жүрегіңе қонымды, еліңді ойлайсың, жеріңді ойлайсың. Енді қазақ болғасын, енді осы рухани кішкене осы жаңағы жаңғыру деп айтады ғой, мысалы соның бәрібір енді жүрекке әсер еткен шығар деп ойлаймын. Содан шыққан туындылар енді аллаға шүкір жаймен жаймен шығады өзі. Екі жылда бір ән шығады, жылына бір ән шығады, кейде әрі қалай солай. Ал тапсырыспен ән жазу? Жоқ, оған пока енді ондай тапсырыспен ән жазатындай бір үлкен бір дәрежеге ой санамыз әлі жеткен жоқ шығар. Ең мүше өзімізді қамтып, жан жағымызды айналамыз. Бірақ болашақта болатын шығар. Құдай қаласа болашақта, енді ұрпақтарға жазатын шығарымыз, енді Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе. Жалпы қандай әндер табиғатыңызға жақын, қандай әндерді орындағанды ұнатасыз? Бұл сөзім патриоттық, кішкене рухани несі бар, жаңағы құндылықтары, тәрбиелік мәні бар, ертең үлкен жас тыңдаса да кішкене керек жерінде өзін алып, енді керек емес жерін алып тастайды. Сол үшін енді кішкене болашақ жастарға, жаңағы өзіміз қазақ қылып, қазақ қанымызды қаны болғасын, енді көп анандай той, жаңағы махаббат жайлы әндерге көп жолаған жоқпын пока. Енді осы әзірге осы рухани жаңағы таза қазақи әндер жазуға тырысамын. Сау ол. Өте жақсы. Енді бүгінгі тікелей эфирді пайдалана отырып, әріптестеріңізге, жалпы бүкіл қазақстандықтарға келе жатқан мерекемен құттықтап, тілектеріңізді жолдасаңыз, содан соң сәл үзіліп, әнді тыңдап, барша көрермендерімізге тарту етсек. Енді барша қазақстандықтарға жалпы мұсылман мерекесі құрбан айт құтты болсын деп айтамын. Ниеттеріңіз қабыл болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Болашақ жастарымыз аман болсын, халқымызға қызмет ете берейік, қызмет етуден шаршамайық. Сол алаш жұрты аман болсын, үлкен рахмет осындай мереке кезінде бір сәтті күнге студияларыңызға қонаққа шақырып отқан барша семейліктерге үлкен сәлем айтамын. Көп рахмет. Білуімше енді бұл әнге бейнебаян түсіру жоспарда бар, солай ғой? Сол бейнебаянның тұсауын біздің арнамызда, біздің бағдарлауымызда кесеміз деген үміттеміз. Көп рахмет, сізге шығармашылық табыс тілейміз, үлкен жетістіктерге жете беріңіз. Осындай мағыналы, мәнді, патриоттық, нағыз еліміздің патриоттарын тәрбиелейтін әндер көптеп дүниеге келе берсін. Көп рахмет сізге.
Құрметті көрермендер, сәлем Семей бағдарламасының екінші сағаты өздеріңізге жол тартты. Семей телеарнасымен бірге болыңыздар. Здравствуйте, друзья! Здравствуйте все те, кто смотрел нас в течение первого часа. И, конечно же, все те, кто только что присоединился к нам на канале Семей. Это информационно-развлекательная программа, которая выходит в эфир каждый день по будням. Мы проведем вместе с вами еще два часа. Я напомню, что увидеть вы нас можете не только из телевизоров, но и на сайте www.semeitv.kz. Там в режиме онлайн этот и многие другие прямые эфиры вы можете посмотреть. Ну а во вкладке «Архив» программы, которые выходили на нашем канале. Мы начинаем второй час. Начинаем, как всегда, с прогноза погоды.
Прогноз погоды на 20 августа. В Карауле малооблачно, днем плюс 32, ночью плюс 19 градусов. В Абрале облачно, днем столбики термометра покажут плюс 29, ночью плюс 16 градусов. В Бескарагае небольшой дождь, днем температура воздуха плюс 32, ночью плюс 21 градус. В Бородулихе ожидается дождь с грозой плюс 30, ночью плюс 20 градусов. В Колбатау малооблачно, днем синоптики прогнозируют плюс 31, ночью плюс 20. В Кокпекте малооблачно, днем 30, ночью 16 градусов тепла. В Буржаре погода ясная, днем 30, ночью 18 градусов выше нуля. В Аксуате ясно, днем плюс 31, ночью плюс 17. В Аягузе пасмурно, днем плюс 32, ночью плюс 21 градус. В Курчатове погода ясная, днем синоптики обещают 32, ночью 19 градусов со знаком плюс. В Усть-Каменогорске ясно, днем плюс 30, ночью плюс 18 градусов. В Семей ожидается небольшой дождь, днем температура воздуха 30, ночью 18 градусов тепла. Арналған ауа райы болжамы осында. Қымбат көрермендер, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Әдеттегідей айтулы оқиғалар тізбегімен таныс болайық. Тарихи сәттер тізбегі дәл қазір. В 1667 год опубликована эпическая поэма английского поэта, политического деятеля и мыслителя Джона Мильтона «Потерянный рай». В 1890 году родился Говард Филлипс Лавкрафт, американский писатель, поэт и журналист, писавший в жанрах ужасов, мистики и фэнтези, совмещая их в оригинальном стиле. Родоначальник мифов Ктулху, считается одним из основателей жанра фэнтези. В 1918 жылы философия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақ КСР ғылым академиясының корреспондент мүшесі Нұрымбек Жанділдин дүниеге келді. Год 1960-й. На Землю впервые вернулись запущенные в космос живые существа – собаки Белка и Стрелка. А в 1969 году группа Beatles в последний раз встретилась в студии звукозаписи, завершив работу над альбомом Abbey Road. Последней песней, над которой они работали вместе, была «I Want You». 2003 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауымен «Ақ жауын» мемлекеттік камералық оркестр құрылды. Шығармашылық ұжымның алғашқы концерті 2004 жылғы наурыздың 21-де Конгресс Холл сахнасында өтті. Ал 2004 жылы дәл бүгін Ресейдің мемлекеттік қызмет академиясында Қазақстандық шығыс журналының таныстырылымы өтті. 2007 жылы қазақстандық велошабандоз Сиднейде өткен олимпиада ойындарының күміш жүлдегері, Тур де Франс әлемдік веложарысының қола жүлдегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Александр Винокуровқа Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы куәлігі табыс етілді. Такими событиями запомнился день сегодняшний в истории. Скажи мне, пожалуйста, что такое шабандоз? Велогонщик. Велошабандоз. Ну, велошабандоз, а так гонщик шабандоз, говорят. Перевод. Как-то звучит, знаешь, вот. Куда ты шабандоз? Қымбат көрермендер, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін біз Сәлем семей бағдарламасының тақырыбын қасиетті құрбан айтқа арнап отырмыз. Студиямызға қонағымыз келіп қосылды, таныстырып өтейік. Мақсат Қажы Алтыбаев, это главный имам города Семей. У нас сегодня в гостях в преддверии праздника. Доброе утро. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, көңіл күйіміз. Можно я сразу вопрос задам? Это один из великих праздников мусульманского мира. Отмечается он очень широко. Вот коротко, может быть, расскажете о том, как готовиться к этому празднику мусульмане по всему миру. Бисмиллахир рахмир рахим. Альхамдулиллахи раббил амин. Енді мусульман әлемінде өздеріңіз білесіздер. Екі үлкен мейрам бар. Бұның тарихының шығуы ол сол пайғамбарымыз Мұхаммед Мұсаба саллаллаху алейхи ва саллямның Меккеден Мәдинаға көшуімен байланысты. Пайғамбарымыз Меккеден Мәдинаға көшкеннен кейін сол Мәдина халқы екі мейрамды мерекелейтін көреді. Сол пайғамбарымыз сұрайды, бұл қандай мереке деп. Сонда пайғамбарымызға, «Я Расуллах, біз исламға дейін осы мерекені тойлайтын едік. Осы күндерді біз мейрамға өткізетін едік дегенде пайғамбарымыз Алла Тағала сендерге осы екі мейрамнан да жақсырақ екі мейрам деп еді. Бірі Айдул Фитр, яғни ораза айт мейрамы, екінші Айдул Адха, яғни құрбан айт мейрамы деп. Соның ішінде міне үлкені осы құрбан айт мейрамы. Енді
Құрмат мейрамына егемендік алғаннан кейін өздеріңіз білесіздер, жыл санап дінге бет бұрған адамдардың, ораза ұстаған адамдардың, одан кейін құрбан шалатын адамдардың қатары артып келе жатыр. Енді мұсылман адам, мысалы, бүгін Арафа күні бүкіл мұсылмандар ораза ұстап, ертеңгі айт күніне дайындалып, мысалы, айт дегеніміз өздеріңіз білесіздер, үлкен мереке, барлық уақытта ораза ұстауға болады, бірақ айт күндері Алла тағала ораза ұстауды пайғамбарымыз бізге харам қылған. Сондықтан осы мерекені мерекелеу керек. Енді айтқа қалай дайындаламыз? Енді бүгін өзіміздің жаңағы ертеңгі айт күнгі бірінші дастарханға қоятын нәрселерімізді қойып, үсті бас киімімізді тазалап, үйімізді ретке келтіріп, және де ертең айтқа баратын кезде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам тұрып дәрет алған, ғұсылға ұйыған, одан кейін тырнақтарын алған, денедегі түктерін тазалаған, өйткені мереке, жақсы күн. Бұл мереке дегенмен оның өзі бұл үлкен құлшылық күні. Таң атқаннан кеш батқанға дейін сол күні тілеген дұға тілектер қабыл болады. Одан кейін айт намазына бара жатқан кезде бір жолмен барған. Бара жатқан кезде тәкбір тәшрих айтқан. Тәкбір тәшрих дегеніміз Аллах тағаланы ұлықтау. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ля илаха илляллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд деген дұғаны айту. Одан кейін жаңағы барып жетім-жесірлерге, кедейлерге садақа тарату, айт намазына қатысу. Одан кейін барып міне Алла тағаланың бізге бұйырған құрбандығын шалып, соны таратып, туған туысқандарымызға жаңа зиярат етіп, айтпен құттықтап, ел шыққан адамдар болса олардан кешірім сұрап, жалпы қандай сауапты амал болса осы күні істеп қалу ол әрбір мұсылманның иншалла істейтін жақсы амалдары. Сондықтан иншалла ертең айт күні құдай қаласа осы жерде хабарды пайдаланып, айт намазының сағат нешеде оқылатынын айта кетейін. Бүкіл қалалық мешіттерде айт намазы сағат 7-те басталады. Сондықтан иншалла сол айт намазынан қалып қоймауларыңызды сұраймыз. Жақсы, енді құрбан араб тілінде жақындау, яғни жасаған сауап істер арқылы жүректі тазартып, Аллаға жақындай түсу дегенді білдіреді. Ал енді шариғаттағы терминдік мағынасы шарттарымен санаса отырып, құлшылық ниетімен мал бауыздау дегенге саяды. Құрбандық шалу. Жақындау дегендегі, мысалы енді тілдік мағынасы өзі айтып осы жақындау деп. Қайда жақындау? Неге жақындау? Енді шариғи мағынасы, енді Алла тағаланың бұйырған, нәсіп еткен малын Алла тағаланың белгілеген уақытында Алла тағалаға ризалық үшін шалып, Алла тағаланың рахметіне жақындау, жақсылығына жақындау. Пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассалам өзінің бір хадисінде айтады, бұл күні мал бауыздаудан, қан шығарудан артық амал жоқ дейді. Яғни бұл күні мал құрбан шалудан артық амал жоқ дейді. Ең үлкен сауапты амал осы құрбан шалу. Пайғамбарымыздан сұрайды бір кісі, я Расулаллах, мынау құрбандық деген не дейді? Сонда пайғамбарымыз айтады, құрбандық деген ол Ибрахим аталарының сүннеті дейді. Ибрахим пайғамбар білесіз ғой, енді орыстарда Абрам дейді, сол аталарының сүннеті дейді. Өйткені пайғамбарымыздың түпкі атасы Ибрахим, Исмаил, өздеріңіз білесіздер, Исмаилды құрбандыққа шал деп, одан кейін Алла тағала көк құшқа түсіріп, міне содан бері қалған сүннет. Сонда сахабалар сұрайды, я Расулаллах, бізге ол құрбан шалғаннан қандай пайда бар дейді. Сонда әр жүнінен пайда бар дейді. Сонда сахабалар сұрайды, сонда қойды әр қылынан пайда бар ма дейді? Иә, қойдың ішінде қаншама қыл бар, енді оны санау мүмкін емес қой, қаншама қыл. Соншама адамға пайда бар дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады ғой, мынау малдарыңды шын ықылас көңілдеріңмен шалыңдар дейді. Иә, өйткені ол малдың алғашқы қаны жерге тамбай жатып, Алла тағала сендердің ниеттеріңді қабыл алады дейді. Енді мал қандай болу керек, жасы қандай болу керек, сол туралы енді мүмкін көрермендеріміздің арасында білмейтіндер, мүмкіндігі жоқ адамдарға. Енді құрбан кімдерге шалу міндет? Құрбан зәкет беру кімге міндет болса, сол адам міндет. Мысалы біреудің 40 қойы болса, немесе жаңағы 5 түйесі болса, 30 сиыры болса, немесе 86 грамға тең келетін ақшасы болса, сол адамға құрбан шалу міндет. Егер ондай жағдай жоқ, мысалы адамдар,
ондай жагдай жанагы кырк кой жок, бирок курбан чалууга мүмкүнчүлүгү бар. Ондай адамга чалса, анын эч кандай айыптуу болмойт, кайта бул савап болот. Сондуктан иншалла курбандыкты малдын түрлөрү биринчи кой, экинчи эшки, үчүнчү сыйыр, төртүнчү түйө малын чалууга болот. Жылкы малын курбандыкка чалууга болмойт. Эки төрттүлүк мал дейди ғой, сол төрттүлүк малды. Кээ бир жерде айтат, мына тавук бауыздауга да болот экен, кан чыгарса болду деп. Ал кан чыгаруу деген ол шартында жок. Маселе осы төрттүлүк малды бауыздау. Энди онун жасына керек. Кой, сыйыр, кой мен эшки бир жас. Яғни былтыргы туган тоқтулар. Немесе 7-8 айлык козу болса, ол үлкен койдың салмағын беретін болса, салмағын үлкен койдың түрін беретін болса, онда оны шалуға болады. Ал енді биылғы қарап отырсаңыздар, мынау сәуірде туған, мамырда туған қоздар ол құрбандыққа жарамайды. Оны ашық айту керек, былтыр енді сондай жағдай болды. Былтыр жаңағы кішірек қоздарды сатып жіберіп, енді шалғаннан кейін сол шартына сай дұрыс шалған дұрыс қой. Әрине. Әйтеуір бірдеме бауыздау керек екен деп кішкентай 4-5 айлық қозыны алып келіп оны шалып жатсаңыз, ол сіздің шалған құрбандығыңыз қабыл болмай жатса, әрине қабыл қылу алла тағаладан. Бірақ әр нәрсенің өзінің шарты бар, талабы бар, тәртібі бар. Сол талап тәртібіне, шартына байланысты соған мән беріп шалатын болса, ондай құрбандық сөзсіз қабыл болады. Ал сиырдың жасы 2 жас. 1.5 жасар, немесе 1 жас 8 ай деген ол нәрсе болмайды. Яғни 2 жас. Ал түйе, енді біздің қазіргі тұрып жатқан жерімізде түйе малы көп жоқ. Дегенмен де түйенің жасы 5 жастан асу керек. Міне осы шарттармен осы құрбандық малын шалуға болады. Бірлесіп шалуға бола ма құрбандықты? Құрбандықты бірлесіп шалуға болады. Бірақ қой бір адамға, ешкі бір адамға, ал түйе, жылқы 7 адам бірігіп шалса болады. Мысалы қазір 7 адам мысалы ортаға бір сиырдың бағасын шығарып, соны жаңағы бір сиыр сатып алып, соны шалса болады. Бірақ бөліскенде де тең бөлісу керек. Тең бөлісу керек. Сонда иншалла осы нәрсені айта кеткен жөн. Енді құрбан шалудың уақыты бар. Әр нәрсенің уақыты бар. Мысалы енді құрбанды ертең айт намаздан кейін шалу керек. Айт намаздан бұрын шалынған құрбандық ол құрбандыққа саналмайды. Пайғамбарымыз деді, айт намазын оқимыз, одан құрбандық шаламыз. Кімде кім айт намаздан бұрын құрбандық шалатын болса дейді, ол өзінің күнделікті қажетіне жарататын, сойып алған мал сияқты ғана болып қалады дейді. Оның құрбанның сауабын алмайды дейді. Содан айт намаздан кейін, ертең айт намаз айтып отырмыз, сағат 7 болса, 1-8-ден кейін ақырындап мысалы шала беруге болады. Басқа күндері де шалуға болады ғой, иә? Айттың ертең 21-і бірінші күні, айттың 22-сі екінші күні, айттың 23-ү ақшам намазына дейін. Ақшам намазына дейін. Дәңгі. Не жилат дейін дейді ғой. Мүмкін болса ерте шалған дұрыс. Екінші намаздан кейін уже тоқтату керек. Өйткені әр намаз уақыты болады. Мысалы Рамазан айында бір кісі айттан кейін келіп тұрады. Пітір садақамызды береміз деп едік деп. Өйткені пітір садақаның уақыты мынау ораза күннің бірінші күнінен бастап айт намазына дейін ғана. Мұның құрбанның несі айт намазды оқылғаннан кейін соны үшінші екінші намаздан кейін тоқтату керек. Шарты бар. Енді жаңағы анау бір кісі айтқан сияқты оразаны жаңағы тек қана Рамазан енді ұстап керек жоқ, жылдың 12 айын ұстай беруге болады десе айтады дейді ғой. Қадір түнін қай күні белгілейсіз деп. Сол сияқты ол қазанам нені өтеуге болады біз оразаны. Бірақ Рамазанның оразасын басқайда ұстаған ол Рамазан оразасы болмайды. Сол сияқты құрбанды осы құрбан айт күні шалмасаңыз, ол сіздің шалған құрбандығыңыз, ол құрбан айтта шалынған жауап құрбандық болмайды. Басқа уақыттарда мысалы алам, өзінің денсаулық үшін, немесе жаңағы бір сапарға шығып бара жатқан кезде сапар үшін, немесе баласы дүниеге келсе соған ақиқа құрбандығын шалып жатады. Ол құрбандықтар бөлек. Ал мынау негізгі алла тағаланың бұйырған құрбандығы, бұл тек қана осы құрбан айт күні осы үш күнде шалынып біту керек. Ал мүмкіндігі болмаған жағдайда адамның құрбандық шалуға? Мүмкіндігі болмаған жағдайда адам құрбандық етінен дәм алып сүю керек. Құрбан шалған адамдардың етінен, малдың етінен дәм алып сүю керек. Ол да сауап болады. Сауап болады енді. Мұнда құрбандықты шалмаған адам осы айтқан күнде түк істемеу керек деген нәрсе жоқ. Басқа да амалдар көп қой. Жаңағы айт жыласын, біреуге жаңағы жақсылық жасасын,
жаңағы ренжісіп қалған адам болса барып алла ризалығы үшін кешірім сұрасын. Иә, көп амалдар мысалы жақсы, қонақ күтсін, тамақ берсін, біреуге сәлем берсін, біреуге күлімдеп қарасын. Иә, енді тек қана жақсылық жасау бір ақшамен нәрсемен ғана болмайды ғой. Кәлиматул тайибат садақа дейді. Біреуге жақсы сөз айтудың өзі садақа дейді. Біреуге күліп қараудың өзі ол садақа дейді. Біреуге жәрдем берудің өзі ол садақа. Егер жаңағы сондай жағдай жоқ мал шалуға адамдар болатын болса, айт намазына қатысып Алладан дұға қылсын. Е Алла тағала, егер менің жағдайымды көріп тұрсаң өзің, егер менің жағдайым болған кезде мен де құрбан шалатын едім. Е, биыл шала алмадым. Алла тағала келесі жылы құрбан шалуға маған нәсіп ет деп дұға қылсын. Е, былай қарасаңыз бір қойдың бағасы қазір 30-35 мың. Е, айына 3 мың теңгені жинаған кезде, 3 мың теңгені жинаған кезде былай қарасаңыз бір жылда бір құрбанның ақшасы былай қарасаңыз шығып тұр. Енді былай қараған кезде енді өткен жолы бір адам айтады, мен құрбан шалуға шамам келмейді дейді. Е, күніне бір пачка темекі тартады екен. Бір пачка темекі. Қанша десең, бір пачка темекіңіз 250-300 теңге ма, сондай болады. Айына қарасаңыз қанша теңге шығып кетті. 10 күнде мысалы 250 теңгеден болған кезде 2500 теңге, 20 күнде 5000 теңге, 30 күнде мысалы 7000 теңгедей, 7500 теңгедей ақша шығады. Ал енді сіз соны 7500 теңгені жинаңызшы айына, жылына қанша шығады? 80-90 мың теңге ақша шығады. Ал сіздің мүмкіншілігіңіз бар. Ал текке мысалы харам нәрсеге жұмсағанша күніне салып отырыңыз мысалы. Иә. Иә. Сондықтан мүмкіншілік адамда бар, онда адамда ниет жоқ, тақуалық жоқ. Алла тағала Құран айтады ғой, сендердің шалған малдарыңның қаны немесе еті Алла тағалаға жетпейді дейді. Алла тағалаға жететін сендердің тақуалықтарың дейді. Қаны расымен жерге ағып кетеді, етін біз өзіміз жейміз. Иә, ал енді не жетеді? Біздің тақуалығымыз, біздің Алла тағалаға ниетіміз. Малдың қалғаш қаны ақпай жатып Алла тағала оның ниетін қабыл қылады дейді. Ниетін дейді, көрдіңіз бе? Ниетін сіздің тақуалығыңызды қабыл қылады, ниетіңізді қабыл қылады. Ол мысалы қаншама мысалы мал болса да, дүниесі болса да, қаншама адам бар қазір құрбан шалмайтын, бірақ тырнақтап жүріп жаңағы жинап мысалы көреміз, мысалы зарплатадан жинап андай жеткізбей мындай жеткізбей келіп алғашқы тоқсанда келіп құрбан шалып жатады. Ниетім осы бір жылғы амандығым үшін, бір жылғы жаңағы Алла тағаланың осы берген нығметі үшін, осы денсаулығым үшін дейді, түгім жоқ болса да дейді. Мысалы мешітте тұрамыз, мысалы кей адам келеді бір садақа, ой жақсы 300 теңгеден бір жылға басам амандығым үшін түк емес қой деп. Ал кейбіреулер келеді, не деген қымбат нәрсе мына 300 теңгеден, сендер де жаңағы бір осыны бизнеске айналдырып едің деген сияқты. Ол жылда бір жылда беретін бір бас садақасының өзін дау дамай қылып ана жерде айғай шу шығарып беріп жатады. Иә, енді оның адам ниетіне байланысты, әркім өзінің ниетіне қабыл қылсын. Бірақ қарасаңыз мысалы сол нәрсені қаншама адам харамға да жұмсап жатыр мысалы. Сондықтан иншалла ниетке байланысты, ниет шын ниеттермен шалдырды пайғамбар дейді ғой, шын ықылас ниеттермен шалдыр дейді, сонда Алла тағала қабыл алады дейді. У меня такой вопрос, он, наверное, больше такой светский. Ну вот праздник Курбан-айт, он отмечается практически во всем мусульманском мире, ну, вот одинаково практически. То есть ритуалы и жертвоприношения, они идентичны. Я слышал, что на Западе общество защиты прав животных такое существует. И оно вот там возразило, что это негуманный способ умерщвления животных. Они там все заводы, вот даже скотозабойные заводы, они там контролируют, курируют, что это негуманно. А как у нас никаких проблем нет с обществом защиты прав животных? Жоқ, не, не обращались еще? Ондай мәселе жоқ. Бізде енді, біздің Қазақстан, өздеріңіз білесіздер, көп ұлтты, көп дінді мемлекет қой. Бірақ көп ұлтты, көп дінді болса да, бір-бірімізбен жақсы қарым-қатынаста, түсіністікте өмір сүріп жатқан елміз. Көптеген мемлекет бізге қызығып отырса, қызғанып отырған елдер қаншама. Жаңағы жан жануарларды қорғау несі ұйымы дей ма, әлі бізге ондаймен жаңағы сұрақ туындаған жоқ. Енді туындамайды деген ойдамыз. Мысалы енді әрине бұл Алла тағаланың бұйырған амалы, оны жаңағы адам баласы тыйым салу ол мүмкін емес. 70 жыл мысалы бізге тыйым салды, өздеріңіз білесіздер, иә, одақтың қол астында болдық, ораза ұстатпады, намаз оқытпады, құрбан шалдырмады. Діни мейрам түгілі өзіміздің ұлттық мейрамдарымызды тойлауға жаңағы қатаң тыйым салды. Наурыз деген сияқты мысалы, наурыз көже,
мысалы ұлттық киімдер нелер а бірақ алла тағаланың дініне ол ешкім тоқтап сала алмайды пайғамбарымыздың келгеннен бастап күресіп келе жатыр қаншама дұшпандар пайғамбарымыздың кезінде пайғамбарымызды өлтіреміз деді одан кейінгі мысалы қанша дұшпандар одан кейін тарихты қарап отырсаңыздар әлі алысып келе жатыр осы дінмен бірақ алла тағаланың діні ол бәрінен үстем екенін біз ұмытпауымыз керек алла тағала өзі жіберген дінді өзі сақтайды мысалы қарасаңыздар құран біреу бүкіл жерде біреу алла тағала айтқан ғой мен өзім түсірдім өзім оны сақтаймын деген сондықтан иншалла әрине тарихта ондай жағдай болып тұрады мысалы мұсылмандардың жаманшылық көруі мұсылмандардың жаңағы бір зәбір көруі ол тағдыр тарих кейбір айтады ғой мұсылмандар намаз оқиды ораза ұстайды неге осындай жағдайға ұшырайды деп бұл алланың сынағы сабыр еткен алла тағалаға оның жаңағы сыйы бар бір жерде мысалы өткен жолы біреу сұрайды бір жерде су апаты болды мұсылмандарда қайтыс болыпты қалай деп мұсылмандар қайтыс болса ол да тағдыр сынағы бірақ бұл дүниеде қайтыс болғанмен алла тағала ол дүниеде оған беретін сыйы бар иә жақсылығы бар біз өмірді бұл дүниемен ғана шектеп қоймауымыз керек өмір бұл дүниемен тоқталып қалмайды абай атамыз сияқты адам өлсе өлер табиғат адам өлмес дейді ғой бірақ та ойнап күліп қайтып келмес менімен менікінің айырылғанын өлі деп ат қойды өңшең өлмес дейді сол сияқты өлсе өлер табиғат өледі өйткені ол табиғат алла тағаланың біз үшін жаратқан мақұлықтары мысалы ертең бір қойды құрбандық шалдық ол өлді ертең ақыретте тіріліп жаңағы ол есеп бермейді ал адам баласы өлсе өлер табиғатта адам өлмес дейді ол өлмейміз біз жаңағы біздің денемізді алла тағала топырақтан жаратса сол топыраққа барып береміз ғой рухымыз бар ғой сізді қазір қозғатып отыр міне басыңызды бүйтіп отырсыз соның бәрі сіздің жаңағы рухыңыз жасатып отырған ал рух шығып кеткеннен кейін дене бос қалады ешқандай жаңағы қимылсыз ал сол рухымызды ертең о дүниеге барады екен біздің сол бірақ та ойнап күліп қайтып келмес дейді иә сондықтан менімен менікі деген денеміз бен рухымыздың айлығаны өлді деп ат қойды өңшең өлмес дейді абай атамыздың мысалы қарап отырсаңыздар сөздерінің бәрі шариғаттан алынған сондықтан иншалла біздің ертеңгі жауап беретін біздің рухымыз жақсы қымбат көрермендер біз тікелей эфирдеміз байланыс телефонымыз 53-15-64 студия қонағына қаламыздың бас имамына мақсат қажыға қояр сауалдарыңыз болса хабарласа отырыңыздар сондай ақ бізді онлайн режимінде www.semitv.kz сайтынан да көре аласыздар друзья мы продолжаем нашу программу это второй час говорим мы сегодня о Курбан-айте о том с какими намерениями нужно подходить к этому празднику различные традиции обычаи мусульманского мира. У нас сегодня в гостях, напомню, Максат Хажа Алтыбаев, это главный имам города Семей. Мы сегодня уже говорили о обычаях, традициях этого праздника, одного из двух великих мусульманских праздников, который вот грядет завтра. Угу. Я бүгінгі енді әңгімемізді қорытындылай келе, біздің қала тұрғындарына айтар ақпаратыңыз болса, тағы да енді айт намазы уақытын естеріне тағы бір мәрте салып өтейік. Енді айт намазы ертең сағат 7-де, иншалла, барлық мешіттерде оқылады. Үйден таңертең тұрған кезде дәретімізді алып, ғұсылымызды құйынып, иншалла, мынау пайғамбарымыз ораза айт намазына бір тәтті нәрсе жеп барған екен. Құрбан айтқа ештеңе жемей барған кейін айттан кейін құрбандықтың малының етімен дәм ауыз тисе иншалла сауап болады сондықтан иншалла мынау келіп жеткен айтымызға жеткізген алла тағалаға шүкірлер болсын иншалла мынау өздеріңіз көріп отырсыздар жылдан жылға елімізде дінге бет бұрған адамдар ораза құрбан шалатын адамдар көбейіп жатыр иншалла оның өзі осы тәуелсіздігіміздің жемісі иншалла айтады ғой ораза намаз тоқтықта дейді сондықтан осы ата бабаларымыздан біз керемет асып кеткен жоқпыз ол кісілер жаңағы аш жүрсін жалаңаш жүрсін оразасын ұстады намазын оқыды қаншама қуғын сүргін көрсе де дінін тастаған жоқ сондықтан қазір сол ата бабаларымыздың дұғасының есебімен алла тағаланың қалауымен осы күнге жетіп отырмыз тәуелсіздігіміздің міне елбасымыз иншалла бірнеше жыл болды құрбан айттың бірінші күні мемлекеттік мереке деп демалыс жариялады сондықтан демалыста иншалла үйде демалып жатпай айт намазына қатысып иншалла мүмкіншілік болса туған туысқандарды көршілерді аралап құрбан еттеріңіз болса беріп иншалла дәм ауыз тиіп бір бірімізге жаңағы барып айтшылауға алла тағала нәсіп етсін қазақ айтады ғой барып келмесең жат боласың дейді алып бермесең сарт боласың дейді сондықтан бір бірімізге барып келейік бір жақсылық жаңағы өзіміз қолымыз артық дүниеміз болса немесе жаңағы ақша алған құрбан барып берейік иншалла арамыздағы қатынасты дұрыстай түсейік туған ең жақсы амал дейді мынау
туған туғандармен қарымасы жақсы ұстаған адам дейді, иншалла. Сондықтан туған туғандармен қарым-қатынасымызды үзейік. Енді айт мерекесі құтты болсын, елімізге тыныштық берсін, жерімізге Алла Тағала амандық берсін. Мысалы, қарыз бар мұсылман бауырларымызға Алла Тағала қарызын өтеуге нәсіп етсін. Ауру жатқан мұсылмандарға Алла Тағала шипасын берсін. Қандай да бір қиналып жүрген мұсылмандарға Алла Тағала жеңілдік берсін. Сапарда жүрген мұсылмандарға, бауырларымызға, адамдарға Алла Тағала иншалла сапарды оң қылып, отанына, отбасына табыспен оралуға нәсіп етсін. Айдан аман, иншалла жылдан есен келесі жылғы Құрбан айт мейрамдарын төрт көзіміз түгел, деніміз сау, бауырымыз бүтін көруге иншалла нәсіп етсін. Көп рахмет сізге. Бүгін осындай ұлық мереке Құрбан айт қарсаңында студиямызға келіп, көрермендерімізге көптеген пайдалы ақпаратпен бөлістіңіз. Көп рахмет сізге. Келе жатқан Құрбан айт мерекесі қабыл болсын. Әмин, бірге болсын.